Жума күні туындады. Осы жерде Альмира ханым жүргізген кезде бір келеңсіз жайт орын алды. Әттеген-ай деген дүние ғой енді. Тіпті студияда сол күні өзім болсам, мен сол сәтте студиядан шығып кететін едім. Қайта кіремін бе, кірмейін бе, білмеймін. Өйткені ол дүние ешбірімізге абырой әкелмейтін дүние деп ойлаймын. Мен жүрген жерімде, мен осындай жобаның тізгінін ұстаймын. Менің жобам жүргізетін жастарға көпке үлгі бағдарлама. Мен оны кеудемді көтеріп тұрып, басымды тік қойып айтқым келеді негізінде. Және сіздерге де абырой емес деп ойлаймын, осындай жерде дәл осындай сөзбен бір-бірлеріңізді тиісіп отырсаңыздар, ол қайта елге көпке мазақ деп ойлаймын. Біз жастарға не үлгі береміз, біз не үшін кеудемізді толтырып-тұрып, 4 сағат тікелей эфирді республикалық арнада алып отырып, білмеймін, ол кішкене ұят тірлік болды. Хуршет Нұржамал, қош келдіңіздер, елге аман есен оралуыңызбен. Өте қуаныштымыз, сәлден кейін өздеріңізбен де әңгімелесе жатармыз, бірақ әуелі бұл мәселені шешіп алу керек деп ойлаймын. Бірінші кезекте сондықтан ортаға Мөлдір ханым мен Зухра ханымды шақырамыз. Негізінде толық көріністі түсіну үшін әдейі мен біздің YouTube арнамыздағы сыр сақтай алмайтын құрбылар деген сіздердің жайттарыңызды видеодан толық көрдім. Ол жерде 1 сағат 20 минут қателеспесем, өздеріңізде көрмеген жандар көрсеңіздер болады, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екенін анықтау үшін. Енді ол жерде негізінде кімдікі дұрыс екенін түсіну мүмкін емес, өйткені мәселе шапалақ екі жол, екі жақтан, екі тараптан болады әрдайым. Енді білмеймін. Бұл жерде көп қыздарға, әсіресе жас қыздарға қараған кезде, сіздердің жолдарыңыз бөлек, жолдарыңыз үлкен деп ойлаймын. Сіздер бірінші кезекте қыз келіншектен бұрын сіздер анасыздар ғой. Қазақта жақсы сөз бар, әке бала тәрбиелесе, ана ұлт тәрбиелейді дейді қазақта. Сіздер ұлттың болашағысыздар, өйткені сіздер ұрпақ тәрбиелейтін өздеріңіз анасыздар. Сіздерге ақыл айтудың өзі негізінде жөнсіз. Мөлдір ханым бұлай айту керек, Зухра ханым негізінде қатысушы я болмаса адам өзін тікелей эфирде бұлай ұстау керек деген сияқты. Тағы да ренішін білдірген басқа да қатысушылар болып жатты, ол реніштердің барлығы орынсыз деп есептеймін. Енді жарайды, Мөлдірге тоқталмас бұрын Зухра ханым өзіңізге тоқталсақ, Зухра ханым бізде енді көп көрермендерге белгілі «Мисс Қосылайық 2021». Яғни екі маусым қатарынан отырған қатысушының провокацияға деген өзінің бір қалыптасқан иммунитеті болу керек деп ойлаймын көп жағдайда. Беріліп кетпеу, эмоцияға салынбау, өйткені сіз білесіз, сізге қазір тиіссе, оның соңы неге апаратынын. Мөлдір жаңа қатысушы сізге қараған кезде салыстырмалы түрде эфирде азырақ отырды. Сіздің көрермендеріңіз, жанкүйерлеріңіздің көптігін біз барлығын беске білеміз. Ал егер сіз редакцияға шынымен де жаныңыз ашса, мен ойлаймын, сіз эфирге дейін келіп Альмираға, Альмира, сіз білесіз бе, Азат пен Мөлдір татуласып алған сияқты, сіздерге ондай ақпарат келмеді бе деп айтуымыз керек еді. Бірақ сол сәтте сіз шамданған эмоцияға берілген күйі сол дүниелерді ортаға шығардыңыз. Одан кейін Серік Мырзаның мәселесі, енді рас өтірігін білмеймін, ортаға шықты. Қаншалықты дұрыс, енді Альмира ханымға солай айттыңыз ғой, редакцияны алдап, осындай әрекеттер жасау. Бірақ Зухра ханым, сіз өзіңіз тікелей эфирде кезінде мойындадыңыз, мен бір кісілердің соңынан мүмкін бір нәрсе ашылып кететін шығар деп Дубай еліне барған едім деп. Ол да бір редакцияны көріп отырған көрерменді, сізге сеніп отырған жанкүйерлерді алдау деп есептеймін. Бірақ соның барлығын осы уақытқа дейін іште сақтап келіп, дәл сол күні сіздің жарылғаныңыз да болмады. Өйткені сол кезде екі қыздың бірі дер кезінде тоқтаса, мәселе бұлай ушықпайтын еді. Бұндай сөзді масқара болып біз барлығымыз естімейтін едік. Негізінде. Бірақ екеуіңізде кері шегінбедіңіздер, керісінше кім жойқын соққы береді, кім ауыр пікір айтады деген бір сіздерде мақсат міндет болды. Нұрсұлтан Мырзамен таныстықты тіпті талқылаудың қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені кезінде шырпыр болып оны сіздің ең жақын достарыңыз да сізге түсіндіруге тырысты. Бұның болашағы жоқ, Зухра, сен отпен ойнап жатырсың дегендей. Оны барлығы сізге айтты. Оны сіз іштей 100% сезіп білдіңіз,
ол сіздің адамыңыз емес. Тіпті жер аударылып әлем төңкерілсе де, сіз Нұрсұлтанмен бірге бола алмайтын едіңіз. Өйткені бірінші кезекте сіз өзіңізге жар іздейсіз, және екінші кезекте сіз Ерасылға әке іздейсіз ғой бұл жобада. Ал Ерасылдың әкесі, Зухраның жары, менің ойымша бәрі бір ақыл тоқтатқан, бұл өмірде аяғына нық тұрған, сізге арқау болатын, сізге тіреу бола білетін азамат болу керек. Бірақ бұл жобаға көптеген қатысушылар уақытша сезім, уақытша роман іздеп келдіңіздер деп ойламаймын негізінде. Өйткені біз үнемі айтамыз ғой, қосылайық жобасының мақсаты адамдарды қосу, Абзал мен Сара сияқты, Хуршет пен Нұржамал сияқты, одан кейін оларды жұпты қарақатынасқа дейін жетелеу, одан кейін түпкі мақсатымыз той. Осы маусымда әлі болмаған той. Негізгі мақсат. Ал Мөлдір ханымның жағдайы мүлдем бөлек. Негізі мен қателесіппін, өйткені соңғы эфирлерде негізінде қосылайық жобасы Мөлдір ханымды өзгертті деген ойда жүрген едім. Өйткені эфирге дейін, жобаға дейінгі Мөлдір қандай еді, қазіргі жобадағы Мөлдір қандай? Шынмен де бір әсері, ықпалы эфирдің тиіп, ой өрісін, дүниеге деген бір көз қарасын біз өзгерте алдық деп кішігірім бір сезім менің ішімде көкейімде жүрген еді, бірақ ол олай болмады. Сол өкініштісі. Сізге сұрақ Мөлдір, сіз үшін бұл өмірде құдіретті, қасиетті не? Ондай ұғымдар бар ма? Иә, бар. Ол не? Сыйластық. Сенім. Және де Диана ханым бірінші очередьте осы қосылайық ұжымынан кешірім сұраймын. Негізі мен әр адамның өзінің шындығы болады ғой, енді қандай да ситуация болғанда да. Менікі дұрыс емес, мен мойындаймын. Телевидениеден осындай эфир мәдениеті деген болады. Қаншама халық қарап отыр, қаншама үлкен кісілер қарап отыр, жас бүлдіршіндер қарап отыр, иә. Мен сондай бір жаман сөз айтқаным, ол менің кінәм, мен оны мойындаймын. Және де енді бір болады ғой бір адам баласында. Мен өзімді ақтап жатқан жоқпын, сіздердің алдарыңызда жаңағыдай жертва қылып көрсетіп жатқан жоқпын да. Өмірде көп таяқ жеген адаммын да. И бір кішкене бір агрессия болсын менің тарапыма, или бір кішкене бір суықтық, или жаңағыдай не көрсеткен кезде мен сразу ондай защитная позицияға тұрамын да, өзім агрессияға беріліп кетемін негізі. Бірақ бұл, мен тіпті ол сөзді атағымда келмейді, бұл сөзді тікелей эфир былай тұрсын, адамдар оны күнделікті өмірде қолданыста қолданбайтын сөз ғой, ол негізінде ол сондай бір дөрекі, адамның ішкі мәдениетінің жоқтығынан айтылатын сөз деп есептеймін негізінде мен оны. Ол өте ауыр. Сіз оны білмей, бір мағынасын білмей, байқаусызда абайламай айтып қойсаңыз бір жөн. Бірақ сіз әдейі біліп тұрып, барлығын ой елегінен өткізіп тұрып, Зухра ханымды бір әшкерелеу мақсатында қолдандыңыз ғой бұл сөзді. Иә, Диана ханым, менің де намысыма қатты тиіп кеткен болатын Зухра ханым айтып жатқан кезде, жаңағыдай Азат мырзаны қайтарып алу үшін деген сияқты. Мен де қыз баласымын, маған да ауыр тиді ол сөздер. Ол ар жақты экранның ар жағынан қарап, оның семьясы қарап отыр да, бір ыңғайсыз. Мен сол кезде өз-өзіме ерік беріп жібердім, эмоцияма ерік беріп жібердім. Негізі мен басқаша жеткізуім керек еді. Именно сол тілмен емес, кішкене былай бұрмалап болсын. Жоқ, жалпы сіздер бұл тақырыпты қозғамауларыңыз керек еді эфирде. Тікелей эфирде бұл қозғалатын, талқыға салынатын мәселе емес. Біздің жоба біздің менталитетке, біздің ұлттық құндылықтарымызға негізделе отырып, бейімделе отырып құрастырылған жоба. Біздің қатысушылар бір үйде тұрмайды. Біздің қатысушылар тек қана 4 сағат тікелей эфирге келеді, кетеді, болды. Ал ары қарай ол тақырыпты дамытып, өрбітіп қажет емес еді деп ойлаймын. Әрине, сіздің мамандығыңызға тікелей тескім келіп тұрған жоқ, бірақ сіз кім-кім психолог маман қайта адамның жан айқайын түсіне отырып, адамды керісінше жығылғанға жұдырық болмай, адамға бір жанына ем сыйлайтын дәрігер маман емес пе бұл деген, білмеймін енді. Менің түсінігімде психологтар деген адамның бір жарасын, жүрек жарасын емдейтін жан. Қиналған кезде. Бірақ сол сәтте сіз қайта Зухра ханымды керісінше жындыға айналдырып жіберетін деп пікір айтқан сияқты болдыңыз. Бұл кісінің анасы жоқ па?
бұл кісінің әкесі жоқ па? Бұл кісінің ол кісілерден бөлек ұл тәрбиелеп отыр, ер азаматы бар. Дәл сол сияқты сіз де ер азамат тәрбиелеп отырсыз. Екеуіңіз 100% тағдырлас жансыздар. Біз сіздерді түсіне алмауымыз мүмкін, бірақ кім-кім сіздер бір-бірлеріңізді өте жақсы түсінесіздер. Әлде бұның барлығы сіздердің араларыңызда туындаған бір бәсекелестіктің көрсеткіші болды сол күні. Неге бөлісе алмай қалдыңыздар? Өйткені менің естуімше, қатысушылардың, редакторлардың кейбірінің айтуынша, сіздер сол күні эфирге дейін де өзара бір кикілжің туындап келіспей қалған тұстарыңыз болды. Зухра ханым, қай сәтте басталды мөлдірмен бір сондай араздасу, өш алу? Қайырлы күн баршаңызға. Жұма күнгі болған ситуация үшін біріншіден кешірім сұрап кетем баршаңыздан. Жаңағы конфликт бойынша айтатын болсақ, сол күні біз эфир барысында кішкене сөзге келіспей қалдық. Ол жерде микрофон жайлы тақырып болды. Мөлдір енді барлығы куағы, мөлдір микрофон ұстайды да, ешкімге бермейді да пікір айтуға. Мен айтам, нона сөйлейін деп жатыр берш, анау сөйлейін деп жатыр берш, жоқ мен сөйлейім деп та ұстайды да, отыра береді да. А мен в основном микрофонды ар жаққа, бер жаққа сөйлеп кетсем, сразу таратып отырамын всегда, распределять етіп отырамын да. Содан кейін бер десем, жоқ дейді да, осылай отырады, бермеймін дейді да. Сол мен айттым, сен микрофон сатып алдың ба? Әкел бер дедім да, алып алдым микрофон. Содан екеуміз сондай бір конфликтная ситуация болған болатын. Одан кейін ладно, біз далаға шығып өзіміз екеуара татуласып жақсы. Негізі соңғы күндері мен мөлдірмен нормально сөйлесіп, мен өзіме жүрегіме жақын болып жүрген. Ұнап маған мөлдір. Содан кейін екеуміз табысып, күліп кірдік екеуміз жақсы болып. Одан кейін ортаға Нұрсұлтан екеуміз шықтық. Содан кейін Нұрсұлтан екеуміздің тақырыбымызды айтып жатқан кезде, мен негізі Нұрсұлтан үшін жылап жатқан жоқ едім ол жерде, просто айттым да, наверное, менімен бірге шыққан кезде мен жасымнан ұялатын шығар дедім да, и өзім намыстан кеттім да, что мен сол вообще кездескеніме да, что мен үлкенмін деген сияқты бір разы ойлар келді да, енді көзіме жас шығып кетті да, ол бүйтіп жылаған жоқпын, даже просто слезинка да. И солай енді айтып бастап едім, сонда сен жылына қанша адамға сезімің ашылады деген сияқты бір сөздер, ауыр сөздер кетті. Енді ол жерде мен айтар едім, енді қанша жыл отырсақ та біз адам болғаннан кейін провокацияға мен өзім сондай адам беріліп кетемін енді. Мен намысыма тиетін сөздер айтылып отқаннан кейін мен Нұрсұлтанға ғашықпын деген жоқпын мына жерде. Ойбай, Нұрсұлтан кетпе, мен сені жақсы көремін деп айтқан жоқпын. Бірақ Зухра ханым, бұл пікір я ауыр сұрақ, оған дейін де қанша адам айтты ғой, не болды Нұрсұлтанмен сонша құшақтасып, сонша жақындасып жүрсіңдер деген сияқты да ауыр провокацияға шақыратын сұрақтар болған кезде сіз провокацияға берілмедіңіз. Неге мөлдірдің жағдайында қатты ашуланып, өз-өзіңізді, өз эмоция, мимикаңызды ұстай алмай қатты жындандыңыз? Потому что алдындағы қатысушылар олай қатты айтқан жоқ, ненависть почувствовала. Бүйтеді да, сен көзің ағып, неғып жылап отырсың бұл жерде. Бір жігіттен бір жігітке сезімің қанша рет ашылады деп. Мындай подачасына байланысты да адамның. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін нақты қосайық жобасынан кім кетеді? Бірге келеміз. Қымбатты көрермен, Евразия бірінші арнасы жарнамадан оралды. Қосылайық жобасында дәл ортада екі бірдей аруымыз. Зухра ханым, Мөлдір ханым. Зухра ханым, жарнамаға дейін сөз өзіңізде еді. Жұма күні болған жайт. Сондай пікірлер кетіп жатқан кезде мен просто Мөлдірдің даусынан маған деген бір жек көрініш сезім байқадым да. Бір ненавистпен айтты ондай ол сөздер. Содан кейін, наверное, мен шынайы жек көріп айтып жатқаннан кейін, наверное, мен провокацияға берілдім. Өйткені просто мынандай болады да, разные ситуациялар болды ғой осы жерде. Адам егер пікірді өзіне айтылған көтере алмаса, ондай болса, ол пікірді айтпай ақ қойған дұрыс, бастамай ақ қойған дұрыс. Онда мен де еш нәрсе істемей жабулы қазан жабулы болып отыра беретін едік осы жерде деп ойлаймын. Диана ханым, енді бұл жерде айтып жатыр ғой, мен мөлдірді ұнататын едім, жаныма жақын тартып жүр деп. Бұл жерде барлығымыздың мақсатымыз бір. Бұл жерде бір бірімізге ұнап, бір бірімізге жүрегімізге жақын тартып, дос іздеп, жаңағыдай құрбы іздеп келген жоқпыз. Зухра ханым тарапына менде ешқандай да ненависть болған жоқ. Мен осы эфирде болып жатқан, мен былтырғы сезондағы болып жатқан, в целом бүкіл ситуацияға байланысты пікір айтқан болатын. Негізгі Зухра ханымның жаңағыдай көп ер азаматтарға мына жерге сезімі былай қатты ашылады да, и соңында бір жылап жертва болып қалады дейтін ол. Ол шындық ретінде мен айтқан болатын. Жаңа сен Зухра өзің айтып отырсың. Және әлі де дәл қазір осы пікірдесіз.
Жоқ, енді пікір көтере алмаймын деп отыр ғой, енді пікір көтере алмаған бұл жерде Зухра деп ойлаймын мен. Енді Диана ханым, өзіңіз ойлап қараңызшы. Бұл жерде келеді та бір жаңа болмаған затты болды деп, мен оған ондай заттар айтпаған болатын Серік мырза туралы да. Мына жерде менің шам мотиватор, мен де абыройым төгіліп отыр, мен де провокацияға беріліп кеттім ол кезде. Маған да мысалға пікір неше түрлі пікір айтады, сен лукавит етіп отырсың, өтірік істеп отырсың, андай мындай өтірік кейіп танытып отырсың деп. Бір уақытта мен олай Зухраға атылмағам олай. Білмеймін, осы жолы жай өтірік әңгімелер зачем ондай? Жарайды, сіздер бір-бірлеріңізге сеніп, мүмкін сырларыңызды шертісіп, сондай бір әңгіме дүкен құрған жайларыңыз бар шығар. Енді ол жерде басқа қатысушы бар дедіңіздер, бірақ сол эфирде мұқият болыңыздар, ешбір қатысушы сіздің де сөздеріңізді растамады. Ешкім бұл дүниеге бұл іске араласқысы келмеді. Одан кейін еріксіз сұрақ туындайды, бұның барлығы шынымен де рас әңгіме ме, ақиқат па? Ал егер бір-бірлеріңізге сеніп тапсырған сырларыңызды соңына дейін жасыра алмайтын болсаңыздар, онда сыр айтпаңыздар келесі жолы. Жалпы жобада басқа біреуге де, өйткені ертеңгі күні ортаға шығып қалса, онда ұят болып қалады. Я расымен де онда Нұрсұлтанның тактикасын ұстану керек. Бұл жерде біз бір-бірімізге отбасы емеспіз, дос емеспіз, әркім жеке бөлек жеке дара тұлға қатысушы ғана. Онда ешкімнің басы үлкен дауға қалмайды. Бірақ өздеріңіз ойлаңыздаршы, осы жағдайда тек қана мөлдірдікі дұрыс емес, я болмаса тек қана Зухра ханымдікі дұрыс емес деп айтуға келе ме? Болмайды ғой. Екеуі бірдей кінәлі. Бір қыз былай бастамаса, екінші қыз ашуланбайтын еді. Екінші қыз сұрақ қоймаса, мына қыз ашуланбайтын еді деген сияқты. Бір кем дүние. Диана ханым, енді бұл ситуация бөлек ситуация да, Зухра ханыммен. Ал одан кейінгі ситуация, мен мына жерде уже ортаға шыққан кезде Альмира ханымға қарсы сөйлегенім, Султанға қарсы сөйлегенім үшін солардың өзара тағы да кешірім сұрап кеткім келеді. Альмира ханымнан да, Султаннан да. Дұрыс. Негізі менікі дұрыс емес, ол жерде әр жерде өзінің бір правиласы болады деген сияқты. Бұл жерде уже мен андай қалай түсіндірсем екен, бір қатты агрессияға беріліп, уже защитная позицияда тұрдым да и границы, не дейді? Границаны түсінбей қалдым да, уже артық кетіп шектен тыс шығып кеттім. Және де бұл жерде мен Альмира ханым тарапынан азат келіп тұр деген әңгіме болды ғой мына жерде. Сол кезде де мен жоқ жоқ деп тоже защитная позицияда тұрдым да, негізгі мен сол кездегі ойым мен мына жерден масқаралап шығару мақсатында деп уже болады ғой бір любой адамда, мысалға туысың болсын, жақының болсын, кішкене настроениесі болмай тұрса бір ойлайсың ғой, мен бірдеңе бүлдіріп қойдым ба или маған ренжіп тұр ма деген сияқты. Уже менде паранойя дейді ғой, сондай бір паранойя болып уже мына жерде қарсы кетіп бастадым. Не айтарыңызды білмей қалдыңыз? Не айтарым білмей қалдым. Және де Альмира ханымның тарапынан азат келіп тұр деген әңгіме шын болған екен. Негізі Диана ханым есіңізде ме, осы Индира ханым екеуміз татуласатын күні маған бір гүл келетін болды ғой. Иә. Деген есіммен. Сол ер азамат маған негізі артымнан қалмай менің адресімді біліп алып, жаңағы номерімді біліп алып, постоянно маған жаңағыдай жазып, звондап, әртүрлі номерлерден звондап сөйтіп мазақ қылып жүрген мені. Сол ер азамат шынымен де редакцияға мен азатпын, мен келіп тұрмын деп мазақ қылып жазған екен. Енді Альмира мен Султанның жағдайына келетін болсақ, мен бұл кісілерді барлықтарыңыздан ұзақ уақыт танимын. Екеуі дәл осы жобаның нағыз жанашырлары. Дәл бұл жобаның жақсы жаққа өзгеруіне ғана өз еңбегімен күшін аямайтын жандар деп мен толық айта аламын. Альмира барлық қатысушыларға бірдей қарап, жоба сыртында әрқайсыларыңызға ақыл айтып, қанша мәрте жиналыс жасап, осындай дөрекі сөздерге, мәдениетсіз сөздерді айтпаңыздар деп сіздерге ескерту жасады ма? Бір емес қанша мәрте. Өзі отбасылы келіншек болса да, өзінің ер азаматы болса да, өзінің балапаны бар болса да, осы жерде кешке дейін қатемен жұмыс жасап, әрқайсыларыңызға жеке жұмыс жасап, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсіндіруге тырысады, өзінің тәжірибесіне сүйене отырып. Ол рас қой. Ал Султанға келсем, осы студияда әр қыздың намысы үшін жаның аямай тырысатын, осы жерде ер азаматтарға да дер кезінде тоқтау бере алатын азамат ол Султан бізде. Және егер ол кісілер бір нәрсенің тікелей эфирде бұрыс екенін түсініп жатса, демек ол расымен де бұрыс. Өйткені бұл кісілер кәсіби мамандар.
бірақ сол күні мен соңына дейін видеоны қарап отырып күттім. Қашан екеуі, Зухра ханым мен Мөлдір, кешірім сұрайды екен. Бір-бірінен болмасын сол жерде. Бірақ соңғы партқа дейін, яғни соңғы бөлімге дейін, жарнамадан кейінгі, тіпті екеуі бір кінә сезініп тұрған адам сияқты болып көрінбеді. Көрген адамға. Әрқайсысы өзінің бір шындығын құптап отырғандай болды. Я менікі дұрыс деп. Арада міне екі күн өтті. Екі күннен кейін бәлкім көрермендердің пікірі сіздердің ойларыңызды өзгертті ме екен. Енді бізге барлығы ұжымға айтып жатыр ғой, сіздер Зухра ханымды бөлек көресіздер, сіздер басқа қатысушылардан Зухра ханымды алалайсыздар, Альмира ханым, Диана ханым, сіздер Зухраны бөлек өздеріңізге жақын тартасыздар деп. Жоқ, ондай емес. Қайта керісінше, ханшайым деген атақ ол үлкен бір жауапкершілікті артады деп ойлаймын адамға. Сен ханшайымсың ғой деп, осы жерде ханзадаға да қанша ауыр пікірлер айтқан кезде, бұл атақты мен көтер алмай, мен ақ ханзада болмай ақ қояйыншы деген күндер болды. Өйткені расымен де ол өзге қатысушылардан бір саты жоғары болып сезіндіреді адамды. Сен ханшайымсың ғой, өзіңді ханшайымға лайықты ұста, лайықты пікір білдір. Бұл біз Зухра ханымды ханшайым есебінде өзге қатысушы қыздардан артық көреміз деген сөз емес. Қайта сұраныс та Зухра ханымнан екі есе болады. Өйткені осы жердегі бетке ұстар қатысушы ару ретінде көп дүниеге жауап беретін, көп қиын жағдайларда ненің оң, ненің теріс екенін аңғара ажырата білетін адам ретінде. Ал бұл жерде ешкімге иммунитет жоқ. Не істесе де көз жұма қараймыз, кешіреміз деген ондай әңгіме қозғалмайды. Және Мөлдір, мен естідім, сіз жобадан өзіңіз кеткіңіз келіпті ғой. Сол күн айттыңыз. Мен өз редакторыма айттым, негізі жұмысым пайда болды, жеке уақытым аз, эфирге келе алмаймын дегендей. Енді әрине, қатысушылар жобаға келгеннен кейін біраз уақыт отырады. Жоба өзінің жемісін бере бастайды санаулы апталардан кейін, санаулы айлардан кейін. Одан кейін адам ойланып қалады. Енді ол бір нәпсі сияқты бір дүние негізінде. Маған негізі жоба керек пе? Мүмкін мен жеке шығып, жеке дара адам ретінде дамимын. Жоба қазір маған еш нәрсе беріп жатқан жоқ дегендей. Үміткер жоқ деп. Бірақ үміткер келмесе де танымалдылық үміткерден бұрын жетіп үлгереді студияға. Адамдарға да. Және кейде ол танымалдылықтың кері әсері адамды еріксіз жұлдыз ауруына шалдықтырады. Ол бір айтып келмейтін сондай қызық құбылыс. Адамды сезіндірмейді. Я, мен ауырып қалдым, мен жұлдызбын деп ешкім мойындамайды. Қайта керісінше жоққа шығарады. Бірақ сырт көз қашанда сыншыл келеді. Егер сіз өз еркімен жобадан кеткіңіз келіп жүрген болса, ол ұсыныс, ол ұстанымыңыз әлі күшінде ме? Диана ханым, негізі ол айтқаным рас болатын, бірақ мен тап сол жұма күндегідей ситуациямен кеткім келмеген. Жоқ, негізі жоспарда қашан кету бар болатын жобадан? Негізі ұсыныс білдірген болатынмын. Жобадан кету немесе бір жеті, екі жеті бір демалыс алу. Себебі мен қазір өмірімдегі жаңа бәрі былай болып кетті да, бардак болып кетті. Жаңа ақша табыс көзі деген сияқты, балам, няня барлығы. Зухра ханым, ал сізге сұрақ. Қазір қосылайық жобасы осымен сіздің өміріңізде аяқталса, сіз үшін бұл ауыр соққы бола ма? Міне, болды. Сіз қазір мына есіктен табалдырығын кері аттап шығасыз. Одан кейін болды. Күнделікті келмейсіз. Қосылайықпен сізді еш нәрсе байланыстырмайды. Тек қана осы жерде отырған қатысушылармен достық болмаса. Осы жобада отырғаныма екі сезон болды. Бірақ осы күнге дейін мен бұл жобадан кетем деп бір қандай пікірлер болсын, қандай ситуация болсын, кетем деп айтпаппын негізі. Бұл жерге мені ешкім еріктеп алып келген жоқ, өзім келдім өз аяғыммен. Сондықтан білмеймін, кетсем мен үшін бір ауыр соққы болатын сияқты. Негізі өзіңіздің бір ойыңызда, мақсатыңызда, жоспарыңызда жобадан кету болмаған еш уақытта? Еш уақытта. Және жұма күнгі эфирден кейін де кетіп қалайыншы, бұның барлығы маған қажет пе, бұның барлығы мен үшін тым ауыр болып кетті деген ойлар сізді мазаламады? Қандай да ситуация болмасын, барлығын сөзбен айтып шешуге болады деп ойлаймын.
өйткені біз адамбыз ғой, бір-бірімізбен тілмен сөйлесіп, адам сияқты сөйлеспесек, оны ешқандай проблеманы шешу мүмкін емес. Мен бір қорқақ адам сияқты қашып кеткенім, ол бір мен әлсіздігім шығар, наверное. Сол үшін мен кетем деп мүлде бір секундқа да ойлаған жоқпын. Я, Айдана. Жана ханым, сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Негізі бар ғой. Жұмағынғы эфир барлығы кішкене сондай бір эмоционалды ауыр тиді. Және де осы тарапта енді мен де өзімнің кішкене жанай хайымды айтқан болатын, бірақ та бар ғой енді үйге барып эфирді қарадым, кішкене сондай бір Альмира ханымға кішкене еркелеп кеттік па, сондай бір нәрсе болды бар ғой. Мен Альмира ханымнан шын жүректен кешірім сұраймын, өйткені кәдімгідей енді Альмира өзіміздікі ғой, редакторымыз ғой дегендей прям еркелікпен айтылған нәрселер болды. Ал бұл жерде менің жанай хайым көбінесе енді Зухраға қатысты болды да. Енді Зухра, енді былай айта кетейінші, осы ситуация орын алды, қыздардың бірде біреуін де қолдап тұрған жоқпын, бірақ та Зухраның да осындай бір сөздің астына қалғанын қалап тұрған жоқпын. Өйткені бәрібір кез келген қыз үшін, оның ары үшін, оның абыройы үшін бұндай сөздер өте бір қарадақ болып қалатындай дүниелер. Енді эмоция барысында айтылды, бірақ мен сол күні маған даже көрермен тарапынан жазып жатыр да, Айдана, сен бір қуанып отқандай болдың дейді да. Менде шынымды айтсам, Диана ханым, истерический смех болды да. Өйткені мынандай мақал бар ғой, сиырға туған күн бұзауға да туады дегендей. Осы жерде енді кішкене сондай бір тоже мен жаққа Зухра ханым тарапынан да осындай бір сөздер айтылған кезде, негізі мен де өзімді тура дәл сенің кейпіндей сондай бір сезіндім. Мә, жұрт не ойлайды екен? Иә, өз өзіңе сенімді боласың, өзіңнің шындығың болады, бірақ та бәрібір де халықтың алдында отырғаннан кейін сондай бір ауыр соққы болады. Сондықтан да просто қыздарға айтарым, иә, кез келген қызға, бір біріміздің түсінбесек бізді ешкім де түсінбейді. Арымыз, абыройымызды әрдайым жоғары ұстайық және ойлайық. Бірақ Диана ханым, осы жерде отырған бірде біреуіміз бар ғой, сүттен ақ там судан таза емес. Біз әрқайсымыздың осындай бір осы өмірде жіберген кішкене қателіктеріміз, басқан теріс қадамдарымыз барлығымызда болды. Бірақ оның барлығын кешіру, кешірмен қарау, өзгерту ол әр адамның өз қолында деп ойлаймын. Сондықтан да осы жерде қыздар, екі күн уақыт болды, бір бірлеріңізді сондай бір кешіріп, өздеріңіздің тараптарыңыздан да бір кінәні көріп, қазір жай ғана бір адамгершілік ретінде бір бірімізден кешірім сұрасаңыздар, менің ойымша нұр үстіне нұр болушы еді дегендер. Әрине жақсы болатын еді, егер қыздар шын ниеттерімен, өз еріктерімен кешірім сұраса. Бірақ ондайды біз қазір көріп отырған жоқпыз. Егер камерадан көрсеңіздер де, қымбатты көрермен, бір бірінен кешірім сұрауға асық арулар бұл жерде жоқ тәрізді. Иә, Диана ханым, қоса кетейік, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Жалпы енді бұл жерде байқалып отырған нәрсем, өткенден түртүрлі мәселе болды. Жаңа сіз эфир басталасымен сұрадыңыз, не болды, кім айтады деген сияқты. Енді өздері айта жатыр деп өздеріне қалдырдық қой, бірақ бір екінші дүниежүзілік соғыс ойнамай қалды ма дедім өткенде, кәдімгідей ше. Енді әлі күнге дейін енді екеуі қарап отырсам, қазірдің өзінде Диана ханым сіздердің тараптарыңызға жеке жеке айтатын нәрселердің барлығын, кім қай жерде қандай қателік кетті барлығын айтып отырса да, өз қателіктеріңді бір бірлерің араларыңда мойындағың келіп отқан жоқ та, сен кінәлісің, жоқ мен, жоқ сен кінәлісің деп бір бірлеріңе әлі де болса итеріп отырсыңдар. Ондай сас көкіректі кішкене басып, адамгершілікке ақылға салып өздеріңді айтып отырсыңдар ғой. Демалыс күндері ойландық деп отырсыңдар. Ойланған адам, өзінің қатесін ұққан адам, мейлі қалай болса да осында бір қасиетті айда кешіре салайыншы деген сияқты бір мейіріммен қарап, бір бірлеріңді кешіре салғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Иә, Санжар, қош келдіңіз. Диана ханым, сізді көріп шындап та қуанып қалдық. Өте керемет болып отырсыз, әдемі болып отырсыз бүгін. Рахмет. Иә, сәбіз түстес киініп алып прям күшті болып отырсыз ғой. Және де енді жаңағы екеуіңізге келсек, негізі айтады ғой, ең дана адам өзін жаңағы кешірімді болу және кешірім сұрай алатын адам дана адам деп негіз айтып жатады. Егер де енді олай жаңағы бір бірлеріңізден кешірім сұрай алмасаңыздар, ол жерде ойламаймын, бұл жерде жобада бір кезде бір жерде отыра аласыздар деп ше. Ертең әңгімеден әңгіме шығып қайтадан осыны бір бірлеріңіздің беттеріңізге басасыздар. Сіздер басбасаңыздар, басқа қатысушы өткенде көрген адамдар осыны айтады, қайтадан сол жаралы жүректеріңіз одан сайын жаңағы бетін бір тырнағандай болып өздеріңізге ауыр болып кетпесін деген ойдамын мен. Қайырлы күн баршаңызға. Менің ойыма келіп отырғаны, қазір екеуі мысалға біреуі үлкен біреуі кішкентай болып кешірім сұрамай отыр ғой,
бір қайсы бір кішірейіп кешірім сұрап қалса, соның әңгімесі халыққа өтірік сияқты болып қалатын сияқты болып тұр да, содан екеуінгі де жібермей тұр да, мен кішін деп. Біреуін кішірейіп бір Рамазан айында бірін-біріңе бір жақсылық қылып кешірім сұрағандарың дұрыс негіз. Жана ханым, мен айтайыншы, мына жерде я кешірім туралы әңгімелер болып жатыр ғой. Кешірім сұрауға болады, ол бір ауыз сөз, ешқандай біздің ешқай жеріміз төмен түсіп қалмайды негізі. Бірақ ол кешірім сұрау шынайы бола ма? Біздің жүрегіміз ол ситуацияны отпускать ете ма? Просто бұндай ситуацияда кішкене әлі уақыт керек сияқты да, кешірім сұрау үшін. Менің ойымша солай да. Қазір кешірім сұрағанмен ол өтірік болады. Потому что біз бір-бірімізді әлі кешіріп үлгерген жоқ біз. Енді әлеуметтік желідегі парақшаларыңызды да көрдім ғой. Әркім өзінің бір позициясын қорғап жатыр. Менікі дұрыс деген сияқты. Енді өз көрермендеріне, өз аудиторияларына өз көзқарастарын айтып жатыр. Көрермен дәл солай екі бөлікке әлі күнге дейін бөлініп жатыр. Екі топта, бірі Зухра ханым кетсін, бірі Мөлдір кетсін дейді жобадан. Ал нақты жобадан кім кетеді, тағы да жарнамадан кейін белгілі болады. Қосылайық жобасы ортада әлі де өзгеріссіз біздің екі бірдей аруымыз. Көпке үлгі болып жүрген осы уақытқа дейін қосылайық жобасында қандай да болмасын ұйымдастырылған іс-шаралардың жұлдызы да өзі болған, бас аяғында жүрген де өзі болған ханшайым аруымыз Зухра ханым. Және қашанда өзінің тік пікірмен, тік мінезімен, шынайы пікірлерімен осы уақытқа дейін көзге ерекше түскен біздің психолог ару Мөлдір ханым. Жұма күнге дейін барлығы негізінде жақсы еді. Бірақ деген дүние бар. Және жарнама кезінде Зухра ханым, мен таныстық жайлы айтам деген едіңіз Нұрсұлтанмен. Я алдындағы эфирде енді сондай келеңсіз жағдай болып, біз эфирде толық отыра алмай қалдық, сондықтан мен негізі таныстық тоқтатамын деп айтайын деп жатқан едім. Таныстық тоқтайды Нұрсұлтанмен. Егер мен жобада қалып жатсам, басқа үміткер күтемін. Жана ханым, алып жатсам. Кешірім сұраймын, осы тұста мен де айта салсам болады ма? Бізде Ернұрмен тоже ара қатынас тоқтады, таныстық тоқтады. А, сіздерде де тоқтады ма? Мен сіздер жұп болады деп жүрсе? Енді өкінішке орай солай болды. Негізі бізде орында отырып тоқтатуға болмайды ғой? Жана ханым, негізінде ол кісі эфирға екі рет немесе үш рет бізге уақыт жетпей қалған болатын. Шықпай қалды. Одан кейін жұма күні мен ол кісіге жазған болатынмын. Ол күні де ол кісіге үлгермей қалды шығып. Сонымен жұма күннен кейін ол кісі өзі жоқ болып кетті. Асылбек, қайда досыңыз? Саламатсыз ба, Жана ханым, қалайсыз? Ернұр жоқ болып кетті. Ернұр күнде қасымызда ғой. Сол сіздің достығыңыз барлығын құртып жүр ау, қызға уақыт жетпей жүр. Жоқ, негізі ондай емес, жалпы бір хабарласуға болады ғой, заемна болу керек қой, ара қатынас деген, маған жазған жоқ, маған хабарласқан жоқ, жоқ болып кетті деген ол әңгіме, ұят әңгіме, негізі өзіңде хабарласып бір жазсаң болады ғой. Ал негізі Ернұр ары қарай жобаға келіп өзінің бір екі ауыз сөзін айтпай ма, өйткені осы жерде Аружан емес, мен Мөлдір Меруертпен танысқым келеді деді ғой. Жана ханым, және бұл жалғыз менің ғана шешімім емес сияқты, себебі Ернұр редакция қауымына тоже солай айтып кеткен. Маған ұнамағаны енді жігіт болып тұрып өзі маған бір ауыз жазса да болатын еді негізінде. Иә, негізі кішкене дұрыс емес сияқты бұл жерде. Иә, қайырлы күн Жана ханым. Қайырлы күн. Ортаға пікір айтса болады. Иә, сөйтейікші. Жалпы негізі енді екі адамда бір біріне деген негативтері бізге де сезіліп тұр. Даже бір бірінен кешірім сұрайын деген вообще ниет жоқ. Бірақ сіз былай айтсаңыз әңгіме мүлде өзгеретін еді негізі. Қазір екеуін кешірім сұрамасындар, эфирден шығып кетесіңдер десеңіз, бұл жерде вообще басқа әңгіме болатын еді. Онда былай істейік. Қазір кім бірінші кешірім сұраса, онда сол адамның жобада қалып қоюға мүмкіндігі бар деп айтады. Онда бірден Зухра қазір микрофонға жүгіреді. Мынандай нәрсе ғой. Жалпы Зухраның қазір мен жобадан қалсам үміткер күтемін деп мәз болып отқанына қарағанда, бір адамдар бір сенімділік берген сияқты да, бір жобадан шықпайсың деген сияқты. Мүмкін бір өзінің миында бір деңе құрастырып алған, может фанаттары көп болғаннан ба, ожағы мен білмедім. Бірақ бізге өзіңізде баған айттыңыз ғой, Алмира ханым қаншама жиналыстарда айтты мысалы, артық сөз айтпаңдар бір-бірлеріңе, бізді қаншама халық көреді деген сияқты ше. Енді солардың барлығынан құлақ аспай бір-біріне ауыр сөздер, сырларын сақтай алмай ортаға шығарып отқан қатысушылар бұл жерде отыруға
правалар жоқ деп ойлаймын мен. Жаңа ханым айтсам болады ма? Мына жерде Нучон негізінде ойламайсыз ба, қазір сіз осылай айтқаннан кейін де олар бір-бірін ұстап қалады деп. Өйткені айтқаннан кейін шынымен де Нучон айтқандай ойлап қалады жұрт деген сияқты, өз-өздерін бір ұстап қалады деп ойламайсыз ба? Оны мен айтпасам да, қазір олар кешірім сұраса да, ол эфир үшін сұрағандар біліп тұрады. Жарайды, енді мен өзімнің ойымды айтып жіберсем болады ма, Жаңа ханым? Алдында негізі жұма күні мен де сырттан көрген болатынмын. Кәдімгідей сырт көзге өте ауыр болды, аузымыз ашылып қалғандай болды, кәдімгі басқа көрермендермен қатар көрген кезде. Мен ойлаймын, енді жаңа сырларын бір-біріне айтты деп жатыр ғой. Бұл кісілер енді мөлдірдің өзі де айтып жатыр, бұл жерге құрбы табу үшін келген жоқпыз деген сияқты. Бір-біріне сеніп, бір құрбылық мақсатта да бір сырласып айтты деп ойламаймын да ол нәрселерді. Және Зухра ханымның өзінің көрермендері бар, Мөлдір ханымның өзінің көрермендері бар. И ол кісілер қазір бір-біріне шабуылдап, мысалға Зухра ханымның көрермендері Мөлдірді қарғап жатыр, Мөлдірдікі Зухраны деген сияқты ауыр пікірлер айтып жатыр да, ол нәрсенің барлығы ертеңгі күні өз өздеріңізге әсер етеді да, өмірлеріңізге. Сол үшін де бір просто осы жерде ауызбен емес, шынымен де өздеріңіз сезініп, біріңіз кішірейіп кешірім сұрай салсаңыздар, енді ол да ертеңгі күні өздеріңіздің өмірлеріңізге әсер етеді деп ойлаймын. Просто жібере саласыздар да, одан кейін де өздеріңізді жайлы сезінесіздер. Мен бір енді бұл жерде жастарыңыз үлкен пәлен деп айтатындай да жөнім жоқ шығар енді, бірақ өзімнің ойым сол деп ойлап отырмын. Ақерке, Бекстан мырза. Қазір күн, иә, мен негізі ол эфирде болған жоқпын, бірақ тоже көрдім. Түсінбедім мына жерде барлығы не үшін татуластыруға тырысып жатқанын, бірақ бұл жерде татуласатын случай емес деп ойлаймын. Екі қыз да жобада отыруға лайықты емес деп ойлаймын. Себебі екеуі де бұл жерге келген мақсаттарын ұмытып кетті деп ойлаймын. Оның алдында енді Мөлдір мен де Зухра ханым мен де біраз ситуациялар болып жүрді ғой. Енді бұлар сабақ алатын жандар емес деп ойлаймын да. Мөлдір, себебі осы жерде қаншама случай болды, солардың бәрін қайталап тағы да сондай сөз айтты. Ал Зухра ханымға келетін болсақ, Зухра ханым өзі осы жерде күн патшамен болсын, қандай болсын, осы жерде сіз Зухра ханым негізі басқа қатысушыларға бір ақпарат жинау үшін ғана отыратын сияқтысыз да. Себебі ондай білетін нәрсеңізді редакцияға емес, тек қана біреу атака жасаған кезде ғана айтасыз да. Сондықтан бұл жерде бір кешірім сұрап ондай керек емес деп ойлаймын. Жаңа ханым, мен айтайыншы, қайырлы күн, қош келдіңіз. Қайырлы күн, рахмет үлкен. Қуанып қалдық сізді көріп. Жалпы негізі адам баласының бойындағы ең үлкен қасиет ол кешіре білу да. Ал кешірім сұрау одан да үлкен қасиет екен негізі. Кешірімді көбіне кінәлі адамдар сұрамайды. Кешірімді адамгершілігі бар, сыйластығы бар адам ғана сұрай алады да. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жерде тәкаппарлықты кішкене ысырып қойып, халықтың алдында болып отқан, халықтың алдында талқыланып отқан әңгіме болғаннан кейін тәкаппарлықтарыңызды ысырып қойып, бір-бірлеріңізден адам сияқты кешірім сұрасаңыздар, халық та риза болады, біз де риза боламыз. Сұлтан. Қайырлы күн, қазақ елі. Мен ойлаймын, бірінші кешірім сұратудан бұрын жалпы іштеріңіздегі бір-біріңізге деген негізгі өкпелеріңізді түсіну қажет деп ойлаймын. Сенің Зухра, Мөлдір бір-біріңе деген қандай іштеріңде өкпелерің бар, соны алдыға шығару керек сияқты бірінші кешірім сұрамастан бұрын. Барлығын түсіну үшін бірінші не үшін кім кімге өкпелі екенін түсіну керек дейді. Сенің қандай өкпең бар Мөлдірге? Зухра, сен айт. Мөлдір, сен айт. Содан кейін бұл проблеманы шешу оңай болады. Айтасыз ба? Диана ханым, менде ондай ешқандай да өкпе жоқ. Сөзің шыны керек, иә? Негізі Зухра ханымның көріністің алдында бір ситуациялар болған, дайындық болып жатқанда жұма күнгі көрініске бір менің сыртымнан бір мына жерде жүрген редакторларға бүйтіп мысқылдап қарап, мен бірдеңе айтып отсам бір күліп сөйтіп жүрді да негізі. Бірақ мен ол ситуацияның барлығына көзім жұмып қарадым. Енді мына жердегі ситуацияда осы жерде біз барлығымыз пікір айта аламыз. Иә. Yeah. Барлығымыз пікір айтуға парыздымыз, құқылы емес даже, да? Сол үшін де біз мына жерде қарап отырамыз деген. Сол жаңа пікірді сөз қазақ тілінде біз парыздымыз. Жоқ, осы қосылайық бағдарламасының төңірегіндегі деймін да. Пікір солай айтылған болатын. Неге именно мен айтқан кезде Зухра ханым прям қатты провокацияға беріліп, андай қатты кетіп қалды деймін да, мен соны до сих пор түсінбей тұрмын. Менде ешқандай да ненависть болған жоқ. Ешқандай да бір өш алу мақсаты болған жоқ. Даже оның алдында микрофонға қырылып қалатын кезде де, да, мысалға мен қолымнан жұлып алған кезде де, бір жаңа Мөлдір постоянно микрофонды 2 сағат ұстап отырады дейді. Негізі мындай болады, бір аузыңда сөз тұрады, миыңда сөз тұрады, ұстап отырасың да, енді айтайын деп жатсаң басқа қатысушылар айтып қояды. Енді айтайын деп жатсаң тағы басқа біреу кіріп кетеді деген сияқты ситуация болады да, енді айтам деп отыр кезде қолымнан микрофонды жұлып алған, прям андай жабайылар сияқты. Былай сол кезде мен түсінген жоқпын, негізі оның алдында
оның алдында, я, оның алдында тоғысында бір ситуациялар болатын Зухра ханмен. Берш микрофон десем, жоқ, ол біздің микрофон, жоқ, мен айтайын деп отырым, деп сөйтіп айтады да, сол ситуацияда өзіне қарама қайшы тірлік жасады Зухра ханым. Неліктен Зухра ханым постоянно өзі бір тірліктерді жасайды да, бірақ сол тірлікті басқа адамнан көрсе, прям былай, не істеп айтады, қалай түсіндірсем екен, вот, ол солай жасап жатыр, деп өзі судан ақ, таптаза сияқты сүттен ақ. И және де, Диана хан, мына жерде отырып алып, мен шындықты ғана сөйлеймін, мен ешқашан өтірік айтпаймын деп, бәріміз де мына жерде әркімге жала жауып, мен только шындық үшін шырылдаймын деп, біз аргумент ретінде ол сөздерді қолдана аламыз. Мен сол кезде қатты шамма тиіп кетті. Негізі мына жерде Зухра ханым каждый случайда шындық айта бермейді, кейде өтірік айтатын ситуациялар да болады. Жоқ, Диана хан, мына жерде мен, менің басыма қарай қайттан мен осындай сөздерді айтып жатыр, ә? Жабайы, сен бүйтесің, сөйтесің деген сияқты бір өзінің бір өшін. Мына жерде айдан адамына, я, ол рас деп риза отыр. Жа, сиырға туған күн. Тоқташ, мен айтып алайын. Мен сөйлеп жатырмын ғой. Бұзауға да туады деп. Мына жердегі ситуациялар қазір қарап отырсаңыздар енді, екі қыз бір до такой степени мені жек көре ма, білмеймін. Екі қыз дегеніңіз Айдана мен Мөлдір. Айдана мен Мөлдір, действительно, Диана ханым, нарыста шындық айтады деп өтірік айтады. Алдында редакция деген, редакцияға мысқылдады сыртымнан деді. Қай кезде мен мысқылдадым? Сол жерде Ақтөре жүрді, Бексұлтан жүрді, Дария ханым жүрді. Қашан мен Мөлдірдің сыртынан мысқылдадым? Мен қазір естіп, мен шок болып отырмын. Мен ешқандай да мысқылдаған жоқпын. Ол жақсы ойнады деп. Қашан болды мысқылдаған кез? Айтшы, по факту. Көрініс болып жатқан кезде. Мына жерде мен Ақтөренің алдына құлаймын ғой, сол кезде Ақтөре деп құлау керекпін да. Сол кезде былай өтіп бара жатты да, телефонға түсіріп кеткен сияқты болды. Ол біріншіден. Сосын екіншіден жаңа перерыв болды да, Зухра ханым далада тұрған кезде. Далада әңгіме айтып тұрған кезде, сен не істеп тұрғанда айтпай қояйын енді. Сол кезде тұрды да, та жаңа бір екі редактор болды да, мен айтып жатқан, мен ауызым жабатын ау деген сұмдық қой, қайта-қайта маған не сөйлеп кетеші. Мен айтып жатырмын да, білейін, мен ойнай алмаймын, мен ешқашанда актриса, актерлық шеберлігім жоқ, мен ағаштар сияқтымын деп сөйтіп айтып тұрсам, басқа редакторға қарап дәл мен қасында тұрмын. Зухраның бұл былай жасауы бірінші рет емес, андай бір жұлдыз ауруым жоқ, андай болады ғой. Мысалға біз үшеуміз, мысалға да, Диана ханым или бір басқа қатысушылар алайыншы, үшеуміз тұрамыз да, между собой әңгіме айтып тұрсақ, басқа қатысушының бетіне қарады да, бүйтіп күліп тұрады. Наглый, ол не қылық болсын. Ол міндетті түрде сізді мысқылдап тұр, я болмаса сіздің ту сыртыңыздан сізді бір мазақ қылып тұр деген сөз емес қой. Мүмкін редактор оған бір нәрсе жымыңдады ма, күлді ме мысалы. Ол жерде нақты сіз сенімді емессіз ғой. Дәл қазір 100% Зухра мені мысқылдады деген факт аргументті ортаға шығару үшін. Жаңа бір сөзіңізді мен түсінбей қалдым. Мен айтпай қояйын, Зухра ол жерде не істеп тұрды дегеніңіз? Не істеп тұрды? Өз айтсын. Ол дүние сізде де бар, оны неге жасырып отырсыз? Айта берем бе? Жоқ, айтпай қойыңыз, бір сөз айттыңыз жетеді, керек емес. Бірақ ол сөздің сізге де тікелей қатысы бар ғой. Не үшін өзіңізді қазір періште күйінде ұстап отырсыз? Жоқ, Диана ханым, мен ешқашанда өзімді періште күйде. Жоқ, енді түсінер едім, егер Зухра ханымда ол қылық болса, ал егер сіздің бойыңызда ол қылық болмай, сіз осы жасыңызға дейін ол дүниеден өзіңізді аулақ ұстасаңыз, бұл пікіріңіз орынды болатын еді. Бірақ қазір Зухра ханымды төмендетемін деп, сіз қайтадан өзіңізді түсіріп алдыңыз. Жоқ, Диана ханым, мен сіздің сөзіңізге қарсы шығып жатқан жоқпын, бірақ бұл жерде... Жоқ, өзіңіз логикаға салыңызшы. Зухра ханымның не істеп тұрғанын айтпай қояйын. Ал сіз? Бұл жерде логикаға салатын болсақ, Диана ханым, мен шынайы қалай бар, солай айтып жатырмын да, бұл жерде періште болып отыратын, постоянно Зухра қазірдің өзінде де періште болып отыр. Мен қалай бар солай айтамын, мен шперште отырған жоқпын, жаман жерлерімді де елдер көріп жатыр. Мен өзім идеальный емеспін, мен сендер сияқты адаммын ғой. Қыздар, жарайды, осы жерден тоқтата салғанымыз дұрыс болады, өйткені қайтадан бір екінші бөлімі жалғасы басталайын деп тұрған сияқты. Негізі қайта бір-бірінен кешірім сұрайма, мүмкін біреуі бәрібір санасына салып кішірейіп кешірім танытатын шығар десек, қайтадан ушықтырып одан әрі бір-бірін балағаттап жатыр. Енді бұл сұмдық болды негізінде, сіздерден күтпеп едік. Әдейі сіздерді бірінші ортаға шығардық, өйткені мәселен басын ашып алайық, бірақ әңгімеміздің дәм тұзы кетіп қалды, мүлдем бір ой салатындай әңгіме болып жатқан жоқ. Сондықтан жұма күнгі жағдайды ескере отырып, ойланып, ұжым болып, ұжым басшылығы болып, барлығымыз ақылдаса келе бір шешімді қабылдадық. Енді Нұрсұлтан айтып қалды ғой, Зухра ханымға біреу бір сенімділік берген сияқты жобадан кетпейтін деп. Жоқ, бұл жерде ешкімде ондай иммунитет жоқ. Біз барлығын бірдей көреміз. Ал кімде жанкүйер көп, кімде фанат көп, ол жағы
жобадан кеткен күннің өзінде шынайы жанкүйерлер сол адаммен бірге қалады. Егер шынайы болса. Жобаға деген алғыстарыңызды түсініп отырмыз, көріп отырмыз, естіп отырмыз. Ары қарай. Өздеріңіз мүмкін түсінесіздер, мүмкін түсінбейсіздер. Мүмкін мойындайсыздар, мүмкін мойындамайсыздар. Әрине қазір 100% бұл шешіммен мүлдем келіспейсіздер, мен оған 100% тағы да сенімдімін. Бірақ дәл қазір екеуіңізді бірдей жобада алып қалу біз үшін ұят қылық болатын еді. Көрермен алдында да, бізге сеніп отырған адамдардың алдында, өзге қатысушыларға әділдік тарапында бұл дұрыс болмайтын еді. Бұл барлығына бірдей үлкен сабақ болу керек бірінші кезекте. Біз бұндай дүниелерді тікелей эфирде құптамаймыз. Ондайға жол жоқ. Біз қашанда тәрбиеге, мәдениетке, әдепке баулығымыз келеді. Және біздің бұл ұстаным өзгермейді. Бір қатысушыларға бола, екі қатысушыға бола. Біз бәрібір соңына дейін өз ұстанымымызды ұстанамыз. Біреуге ұнай ма, біреуге ұнамай ма. Біз атымызға сай, затымызға сай жоба болғымыз келеді. Сондықтан дәл осы жолда, дәл қазір сіздер жобадан кетесіздер. Әрине мүмкін дайын болмадыңыздар бұл шешімге. Бірақ бұл бірінші кезекте қайталап айтам, өзге қатысушыларға үлкен сабақ болу керек. Адам тікелей эфирде өзін қалай ұстау керек. Тікелей эфирге шығу мүмкіндігі берілгеннен кейін қандай сөздер айту керек. Қаншама жастар, жас өспірімдер, декретте отырған аналар, өздерінің енелерімен, ақ жаулықты әжелерімен көретін жоба болғаннан кейін, бұндай дүниеге көз жұма қарау дұрыс емес. Оны біз түсінеміз. Қазір әрине екі жақтың да фанаттары, жанкүйерлері бізді табалап, бізге ренжіп әбден мүмкін, біз оған да дайын болдық. Жобадан кетесіздер қазір, иә? Бірақ қанша уақытқа екені белгісіз. Сіздер шеттетілесіздер, одан кейін бір айдан кейін ораласыздар ма, мүлдем оралмай қаласыздар ма, ол жағы енді сізбен бізге байланысты, өзара келісімге байланысты болады. Кім бірінші келіп өзінің қателігін түсінсе, қателігін мойындаса дегендей. Сондықтан қыздар, бізге реніштеріңіз болмайды деген ойдамыз, бұл сіздерге деген біздің сыйластығымызды да басқаны да төмендетпейді. Екеуіңізді тұлға ретінде, адам ретінде бәрібір сыйлап қаламыз, осы уақытқа деген қалай сыйласақ та. Екеуіңізде біз үшін бір төбе сіздер әрине. Сіз біздің ханшайым болмай қалмайсыз, сіз бәрібір біздің ханшайымсыз. Мөлдір ханым, сізге деген құрметіміз де сыйластығымыз да дәл сол күйінде қалады. Бірақ нақты жобаға, қосайық жобасына Зухра ханым мен Мөлдір ханым қашан оралатыны уақытша белгісіз. Оны уақытқа тапсырамыз, уақытқа қалдырамыз. Әрине, бір апта деп айта салуға мүмкін еді, бірақ бұл жағдай қайтадан бір аптамен ғана шектеліп қалса, ертең бір студияда қайтадан жан осындай сөздерді, осыған ұқсас сөздерді айтпасына кім кепіл? Сондықтан біз тәртіпті бірінші кезекте қолға аламыз. Ал тәртіпке бағынған адам еш уақытта қол болмайды. Қыздар, өздеріңіздің айтарларыңыз. Белгілі бір шешімге бүгін дайын болып келген шығарсыздар, бәрібір екі күн сіздерде дайындалуға мүмкіндік уақыт болды. Я, Диана ханым, сізбен толықтай келісем. Мен өз кінәмді мойындаймын да. Реніш жоқ қой біздің тарапқа деген, ең бастысы. Мүлдем, наоборот, мен осы келгенше андай болады ғой, бір негізі сөзін шыны керек, Диана ханым, жұма күнгі болған ситуациядан кейін мен екі күн я ұйқым болған жоқ тыныш, мне на душе было неспокойно, себебі мен сіздердің алдарыңызда өзімді кінәлі сезіндім. Менікі дұрыс емес, қалай болғанда да, қалай жағынан қарағанда да.
И және де сіздің қандай да болса бір шешіміңізге дайын болып келдім. Сізге ешқандай реніш жоқ, только рахметтен басқа. Біздің де сіздерге ешқандай ренішіміз жоқ, өйткені бәрібір бұл біздің енді өзіміздің бір көзіміздің қарашығындай ұстап отырған жоба болғаннан кейін, біз барынша ұжым болып әділеттілік танытқымыз келеді. Біз ел алдында жүріп жатқан жоба болғаннан кейін, бәрібір өзімізге артылған жауапкершілікті, салмақты сезінеміз. Сондықтан Зухра ханым, сіздің де біздің тарапқа ренішіңіз болмайды деген үміттемін. Әрине, ешқандай ренішім жоқ, просто қалай айтсам екен, неприятно болып тұрды ғой ситуацияларын бәрі болып жатқанына, болғанына да көрермендердің алдынан барлығынан кешірім сұраймын. Ары қарай сіздерде ойланып алуға, дем алып алуға, қыдыруға өте көп уақыт беріледі. Алаңсыз ұйықтасаңыздар да, барлық негативті жіберсеңіздер де болады, өйткені бұл екі күн бірінші кезекте сіздерге ауыр тиді. Бізге емес, өйткені үлкен сынның астында қалған өздеріңіз, ал біз сіздерді қашанда қолдауға бармыз, бірақ шешім өзгермейді. Қымбатты көрермен, бізде жарнама.